Ассаламу алейкум ағай, назарларыңызда Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Абай ауданының Қарағанды ауылындағы АК-109-да 5 мекемесінде орын алған келеңсіздікті колонияның қызметкерлері жоққа шығарып отыр. Туберкулез ауруына шалдыққан қарағандылық дәрігерлердің қамқорлығын сезіне алмай отыр. Білім күні облыс әкімі Әбілғазы Құсайынов барлық ата-аналар мен ұстаздарды жас ұрпақты еңбекке баулуға шақырды. Кеше ғана Абай ауданының Қараған ауылындағы АК-109-да 5 мекемесінде сотталғандар үлкен дау туғызды деп хабарланған болатын. Бүгінде аталмыш колонияның қызметкерлері орын алған келеңсіздікті жоққа шығарып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева жалғастырады. Кеше өздерінің сотталған жақындары үшін алаңдаған 20 шақты туысқан Абай кентінің Қараған ауылындағы АК-109-5 мекемесінің табалдырығын тоздырған болатын. Біреуі колониядан 4 мәйітті шығарған десе, енді біреулері тәртіпке бағынбағандарды таяқпен ұрған деп айтқан. Жақындарының енді түрмеден сау шығатынына күдік келтірген аталмыш колония қызметкерлерінің айтуынша, жоспарлы түрде түрмедегі тінту шаралары жүргізіледі. Ауқымды тінтулер жүргізу барысында көптеген заң бұзушылықтар анықталған. Толығырақ айтсақ, жазасын өтеушілерден 115 ұялы телефон, 13 алкогольді өнімдерді дайындайтын құрылғылар, 35 литр спирттік ішімдіктер анықталды. Тінту жүргізу барысында және ол біткеннен кейін қандай да бір сотталушылардан арыз шағымдар түскен жоқ. Және де оларға қатысты күш қолдану және арнай құралдар қолдану деректер орын алған жоқ. Тыйым салынған заттардан тазарту шаралары барлық колонияларда жүргізілуде. Айта кету керек, бұл жоспарлы түрде емес, қажеттілікке қарай өткізіледі. Бірақ сотталушылардың арасында осыған қарсылық бар. Бұл солардың ұйымдастырып отырған наразылығы деуде АК-109-5 мекемесінің қызметкерлері. Сондай ақ колониядағы тамақ мәселесі де қатаң қарастырылған. Күніне 3 рет тамақтандырады. Кормят хорошо. Трехразовое питание, 4 жазасын өтеушілерді жақсы тамақтандырамыз. Күніне 3 рет. Оларға не жетпейтін мен білмеймін. Сиыр еті, сүт өнімдері, қаймақ, ірімшік бәрін уақытында береміз. Оларға барлық жағдай жасалуда. Колония қызметкерлері жоспарлы тінту шаралары барысында сотталғандар қарсылық білдірген болатын. Соның нәтижесінде оларға арнайы шара да қолданылды. Ал жазасын өтеушілердің туыстары болса, түрме есігін түні бойы күзетеміз деуде. Мейрамгүл Салқынбаева, Сергей Высоков, Алексей Спиридонов, Қарағанды телеарнасы. Туберкулез ауруына шалдыққан қарағандылық науқастардың бірі өзіне тиесілі дәрігерлердің қамқорлығын сезіне алмай отыр. Бұған басты себеп неде? Мәселенің мән-жайы Анель Шалқарбектің репортажында. Жыл сайын әлемде туберкулезбен 8 миллионнан астам адам ауырады. Туберкулезге шалдыққандардың 75% 20-40 жастағы адамдарды құрайды. Солардың бірі 31 жасар қарағандылық Руслан Қалжанов. Туберкулез ауруына ол осыдан 10 жыл бұрын бас бостандығынан айыру мекемесінде шалдыққан. Осы уақытқа дейін Руслан тубдиспансерде тиісті ем-дом алып отырды. Алайда отбасылық жағдайларға байланысты науқастың 2 ай бойы ем алуға мүмкіндігі болмады. Кейін кеуде тұсындағы аурулары ұлғайып, тамыздың 17-сі күні ол тұрғылықты жеріндегі диспансерге барған. Шахтинск қаласындағы емдеу мекемесінің дәрігерлері оны облыстық туберкулезге қарсы диспансерге жіберген. Алайда бұл жердегі дәрігерлер науқасты емдеуден бас тартты. Только вчера узнал, то есть 2 ай бойы емделе алмадым. Өйткені жұмысқа шығып отбасы асырау керек болды. Бұған дейін Астана маңындағы Қарасу елді мекенінде жұмыс істедім. Тиісті анализ тапсырып, осында келдім. Алайда бұл жердегі дәрігерлер мені ескертпей, ауру деңгейін бойынша Қаражалға жіберуді шешті. Қаражалдағы диспансерде Руслан емделгісі келмейді. Оның айтуы бойынша, ол жерге баратында ешқандай мүмкіндігі жоқ, денсаулығы да жарамай отыр. Туберкулезді жұқтырып алудың жолдары бәрімізге аян. Егер ауру адам жөтеліп түшкірсе, туберкулез қоздырушысы ауаға түседі. Залалданған ауамен айналадағы адамдар демалатын болса, бактериялар тыныс алу жолдарымен өкпеге түседі. Ем қабылдамайтын әрбір науқас ауруын 10 адамнан 15 адамға дейін жұқтырып алатынын ескерсек, Русланның басқа адамдарға қауіптілігі күннен күнге артуда. Руслан Қалжановтың сөзіне қарағанда, облыстық тубдиспансерден ем ала алмай отырғандығына басты себеп оның бұрынғы қылмыстық өмірі болып отыр. Они ждают клятву Гиппократа. Дәрігерлер Гиппократ атын берді ғой. Менің осында тиісті жолдамам бар. Неге тиісінше ем ала алмай отырмын? Дәрігерлердің осындай қатынасына
кім жылайды. Алтып диспансердегі дәрігерлердің сөзінше жағдай мүлден басқаша. Бізге берген сұхбатында бас дәрігердің орынбасары туберкулездің төзімді түрімен ауыратын науқастарды қаражалдағы емдеу мекемесіне жіберетіндігін жеткізді. Руслан осында жұқпалы ауруының түрімен ауыратындардың бірі. Кеше келген науқастың емді бастап өз еркімен бұзған, екі айдан астам дәрісін ішпеген, сол себептен денсаулық сақтау министрінің бұйрығы бойынша біздер емді бұзды деген нәтижесін қойып, бұл науқасты бірінші Г группаға, яғни симптоматикалық емге ауыстырды. Қазіргі таңда біздің стационарда ондай бөлім жоқ болғандықтан, тек қана емделіп жатқан науқастар жатқандықтан, ондай ауруларды оқшаулау үшін біз Қаражал қаласына тубдиспансерге жатқызып жатырмыз. Қаражалдағы диспансердің дәрігерлері Руслан Қалжановтың өз денсаулығына жауапкершілігі артқандығына көз жеткізсе ғана, олар оны тұрғылықты мекен жайындағы емдеу мекемесіне жіберетін болады. Өткені, дейді бас дәрігер, бұл жерде берілетін дәрі-дәрмек санаулы және бағасы өте қымбат. Оны денсаулығына немқұрайлы қарайтын адамдарға жұмсай берсе, ем-домнан қандай нәтиже шығары белгісіз. Өткені, бұл дәрілер өте қымбат тұратын дәрі. Егер де науқас осылай бұза беретін болса, біз тіркеген кезде оның соңына дейін жеткізуге дәріні есептеуіміз керек, ал кезекте тұрған науқастар дәрісіз қалады. Мысалға жас студент бар, басқалар бар, олар емсіз қалып қойып, бұндай емді бұза беретін жағындай науқастар тіркесе, ол 2-3 айдан кейін бұлар өз еркімен кете беретін науқастар. Егер де науқас ережелерді бұза беріп, ем алу шараларын тиісті тәртіпте қабылдамаған жағдайда денсаулық кодексіне сәйкес Қалжановты еркінен тыс емдеуге тура келеді деп жалғастырды дәрігер. Алайда камерасыз дәрігер шешімін таба алмай отырған сұрақ тек азаматтың науқастығында ғана емес екендігін айтты. Мәселен, облыстық тубдиспансердегі науқастардың басым бөлігі бұрын темір тордың ар жағында отырғандар. Бұрынғы өмірі қылмыспен байланысты болған Руслан Қалжановтың пайда болуымен бұл мекемедегі жағдай ушуы мүмкін. Или по голове чайником медсестру ударить, потому что наркоту ей не сделал. Или убрали у нее водку. Тут же так же мы же вот патрули всех поставили, вот у них можете просто по-человечески подойти. Как здесь больные? Вам все они выскажут. Анна Шалқарбек, Тулеген Рашитов, Евгений Афанасьев, Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Galaxy Group, Алюгал сауда белгісімен. Компания Galaxy Group вот уже 18 лет является основоположником сектора производства пластиковых и алюминиевых профилей для окон и дверей в Республике Казахстан. И мы представляем вашему вниманию эксклюзивную продукцию казахстанской фирмы Алюгал. Алюгал производит алюминиевые профили широкого ассортимента и высокого качества. Любой сложности и на заказ. Балконы, двери, окна, офисные перегородки и входные группы. Алюминиевые профили Алюгал — это современно, долговечно и престижно. Мы можем подобрать любой цвет, легко в сборке и проста в эксплуатации, ведь продукция фирмы «Алюгал» адаптирована на наш климат. Алюминиевые системы – это «Алюгал». Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Абай аудандағы Тапар кентінің тұрғындары 30 үймен қамтылды. Бұл игі шараны Қазақмыс компаниясы жасаған. Толығырақ Мерей Қалиасқардың материалында. Қазақмыс еліміздің өркендеуіне зор үлес қосып келе жатқан қазақстандық ірі компаниялардың бірі. Абай ауданындағы Тапар кентінде бұрындары отбасылық жатақхана болған үйді күрделі жөндеуден өткізіп, 29 пәтердің кілтін табыстады жергілікті тұрғындарға. Жөндеу жұмыстарына 93 миллион шамасына қомақты қаражат бөлінді. Сонымен қоса аталмыш корпорация Тапарға барар жолдағы шұңқырларды тегістеп, жақсы қалыпқа келтірді. Әрбір күні осы үйдің міне ашып сіздерге сондай жақсылық жасайын деп отырмыз. Оның бәрі елбасының саясаты мен сол кісінің айтқан поручениесімен осы жұмыстар жүріп жатыр. Айта кететін жайт, бұл шара әкімдікпен қоса тыңғылықты атқарылуда. Еңбегі сіңген жандарға көмегін тигізіп, өмірлік жағдай жасалуда. Осы үй көп жыл бойы бос тұрған, биыл жөндеуге облыстың әкімі меморандумға шарт келісімге отырып, ТО корпорация Қазақмыспен ақша бөлініп, сол 29 пәтер жөнделді. Пәтерлердің иелері, яғни жауынгер, интернационалистер, жұмыскерлер және көп балалы аналар, сонымен қоса мүмкіншілігі шектеулі жандар бұл сыйға дән риза. Абилова Әлия қазақ балаларының санын көбейтіп, жемісін көріп жүр. Балалар да жаңа баспанада тұрақтанатынына қарық болды. Көптен кеткен қуанышымыз енді толқып тұрмыз. Елбасымызға әкімшіліктің бәріне рахметімді айтам. Өстіп қуанышқа орта тасқанға. Амандық болсын, отанымыз ашық болсын, аспанымыз аман болсын. Сол өстіп
әр бұл отбасы осына кілтке ие болсын. Мерей Қалиасқар, Төлеген Рашид, Евгений Афанасьев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасының жемқорлыққа қарсы күрес заңының бірінші, екінші тармағының жетінші бабына өзгеріс енгізілді. Осы бапта айтылғандай, заң бұзған шенеуліктердің қылмысын ашқан жандарға сыйақы тағайындалмақ. Заң шығарушы органдардың айтуынша, сыйақы теңге көлемінде берілмек. Мысалы, жеңіл түрде жасаған қылмысты әшкерелеген адамға әкімшілік іс бойынша 30 айлық көлемінде, яғни 48,5 мың теңгені үкімет төлейді. Мемлекеттің қаражатын қамқыру үлкен көлемде жасалып, жемқорлық қылмысқа жатқызылса, 40 айлық еңбек көлемінен 100 айлық еңбек көлеміне дейін жатқызылатын болады. Жанабек Наров, Павел Спиридонов, Қараған телеарнасы. Білім күні Қарағанды облысының әкімі Әбілғазы Құсайынов барлық ата-аналар мен ұстаздарды жас ұрпақты еңбекке баулуға шақырды. Ұлт көшбасшысы Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты бағдарламалық құжатында осы мәселеге ерекше көңіл бөлгенді. Осыны тілге тиек еткен аймақ басшысы еңбек қоржасты өсіруде ұстаздар мен ата-аналардың көмегі шексіз екенін айтты. Осы орайда Әбілғазы Құсайынов олармен бірлесе отырып, білімді әрі еңбекқор ұрпақты тәрбиелеуге шақырды. Біздің облыс бойынша жаңағы 304 мың балалар деп отырмыз ғой, оған сабақ беретін 31 мың мұғалім бар. Осы мұғалімдардың ең басты мақсаты білім беру, біліммен бірге жаңағы мына елбасының айтқан нақты бағдарламасы еңбек жолын қуу, еңбекті бағалау. Осы жағынан бүгінгі мұғалімдар жаңа көзқараспен қарап, жаңа бағытты белгілеп, осыны көп насихаттау керек. Аймақ басшысының айтуынша, бүгінде қазақстандықтардың сапалы білім алулары үшін мемлекет тарапынан қомақты қаражат бөлінуде. Бір ғана мысал келтірсек, Қарағанды облысының қазынасына салықтан түсетін 100 миллиард теңгенің 59 миллиарды білім жүйесін дамытуға жұмсалады. Аймақтағы мектептер мен жоғарғы оқу орындарының материалды техникалық базасы жетілдірілген. Мұғалімдер тапшылығы да бәсеңдеп отыр. Облыс бойынша орташа есеппен 10 студент пен 10 оқушыға бір оқытушы тиесілі екен. Осылайша біздің аймақ маман тапшылығымен күрес мәселесінен ел бойынша көш бастап тұрған облыстардың қатарында. Ендеше мемлекеттің болашағы жастар, балалардың барлық жай-күйін қадағалап, білім мен еңбекқорлыққа тәрбиелейтін де ата-ана болмақ. Баласына күні-түні дегендей мына жұмыс жағына көбірек көңіл бөліп, жас кезінен, бала кезінен әрбір іске үйретсе, ол енді үлкен жетістік болады. Ертеңгі күні ол баланың келешегі мол, еңбекқор, елімізді көркейтіп жақсы деңгейге көтеретін осы біздің жастар. Мемлекет білім сапасымен қатар жұмыс орындарын қамтамасыз етуге де аса мән беруде. Десек те, еңбек етуге құштарлық танытпайтын тұрғындар қатары да азаятын емес. Аймақ басшысы қоғамды мұндай жандармен күресуге шақырады. Жастар еңбекқорлыққа отбасында, мектеп пен жоғарғы оқу орындарында тәрбиеленуі тиіс. Бұл әсіресе кенді өңір үшін көкейкесті мәселе. Себебі жалпы облыс тұрғындарының 304 мыңы білім алушы жастардан құралған. Ең басты мәселе осы елбасының айтып жатқан 20 қадамын дұрыстап бағалап дегендей, дұрыстап әрбір семьяға, әрбір мектепке енгізу керек. Елбасының үндеуін әрбір қазақстандық қызметте мамандығы мен қабілетіне сай қолдану міндет. Білім ордасында жастарға өзінің білімі мен қабілетін қоғамда еркін пайдалана білуге жағдай жасалуы тиіс. Ал мемлекет болса, ол талаптарды жүзеге асыруда. Жастар да осы жасалған мүмкіндіктерді тиімді пайдаланып, ерінбей білім мен еңбекті қатар ұштастыру қажет, дейді облыс әкімі. Жанабек Наров, Олжас Ғаббасов, Павел Спиридонов, Қараған телеарнасы. Тілшілеріміздің дайындаған жаңалықтар реті осындай болды. Егер де қандай да бір маңызды да қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, біздің редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүздесейік.